Сәлем оқырмандарым, тауықтың етін сливочный соуста дайындайтын боламыз. Бұл кафе-ресторандарда өте сұранысқа ие. Бір порциясының өзі 2700 теңге тұратын өте қымбат тағамдардың бірі. Ал оны үй жағдайында сіздер молынан дайындайтын боласыздар. Алдымен шампиньон керек. Шампиньонды қыздар дұрыс таңдаңыздар. Біраз тұрып қалған шампиньондар іші қарайып кетеді. Оны мүлдем қоспаймыз, себебі соустың түсін қап-қара қылып жібереді. Свежий шампиньондарды қолданамыз. Пияз қажет, тауықтың төс еті ұзыннан турап алдым. Сұйық май және де қаймақ қажет. 20%-нан жоғары қаймақ қажет болады. Ал гарнирге біз осындай лазер күрішін пайдаланатын боламыз. Бұл 2-3 адамға арналған порция қыздар. Алдымен пияздарымызды 4 бұрышты етіп турап аламыз. Барлығын негізі турап дайындап қойыңыздар. Қазанымызға кішкене ғана сұйық майымызды құйып, пиязымызды сарғайтып жақсылап қуырып аламыз. Сарғайып шыққаннан кейін тауықтың төс етін салып, тағы да 1-2 минуттай қуырасыздар. Енді мына жерде гарнирге күріш пісіріп аламыз. Жақсылап жуылған күрішімізді қазанға салып, үстінен сұйық майды құйып, көбіміз кішкене сұйық май құйып, жақсылап араластырып аламыз. Үстінен суымызды құйып, күріштен су асып тұру керек. Қайнап шыққаннан кейін бетін жауып, асты баяу отта 20 минуттай пісіріп аламыз. Сол кезде күрішіміз тал-тал болып күшті болып шығады. Ал мына жерде шампиньондарымызды қосып, тағы да қуырамыз 1-2 минуттай. Одан соң қаймағымызды салатын боламыз. Қаймақ міндетті түрде қыздар 20%-нан жоғары болуы керек. Осы қаймақ құйғаннан кейін үстінен кішкене ғана суды құйып жіберіп, дәміне қарай тұз, қара бұрыш салып, қара бұрыш көп қоспаңыздар. Кішкене қара бұрыш чайный ложканың ұшымен ғана қосасыздар. Бетін жауып, 15 минуттай асты баяу отта бұқтырып аламыз. Мінеки біздің күріштеріміз де дайын болды. Осындай тал-тал болып күшті болып шығады қыздар. Міндетті түрде күрішті пісіретін кезде сұйық майды қосуды ұмытпаңыздар. Осылай әдемілеп ұсынасыздар. Біздің сливочный соуста тауық етіміз де дайын, өте дәмді болып шығады. Міндетті түрде жасауға кеңес беремін. Отбасыларыңызға қатты ұнайтынына сенімдімін. Ас болсын, түсінбеген сұрақтарыңызды қойсаңыздар болады.